Саламат сапай, бүгінгі біздің тақырып сүт өнімдерінің технологиясын талдау. Келесі ауыстыра сал. Сүт өнімдері, келесі ауыстыра сал. Сүт өнімдері, бұл жерде біз сүт өнімдерін алдық. Жалпылай, сүт күрделі сүт құрамды биологиялық организмге 95-98% сіңетін кремленді, ақ түсті және өзіне тән тәтті, жағымды, дәмді сұйықтық. Сүт адам тамақтануында маңызды орын алады, себебі оның құрамында амин қышқылдары, макро және микроэлементтер, витаминдер, ферменттер және тағы басқалар кездеседі. Бұл заттар адам организмінде жеңіл сіңеді. Биологтар ерекше құнды болып келеді, себебі олар биологиялық толық құндылығы бар заттар. Сүттің құрамында майды диаметрлері 4-5 микрометр түйіршіктері бар. Сүт май глицинімен май қышқылдарының күрделі эфирі, сүт майларының бангол температурасы төмен 27-34 градуста. Сол себепті олар жеңіл. Майдан басқа май тетер, сириттер құрамында және сүт өнімдері, бұл негізінен сүт өнімдері жаңағындай көбінесе тұтынатын өнімдер ассортименті сүт, айран, майсыз немесе жартылай майлы сүзбе. Естіп тұр ма менікі? Айта берші, медет. Және майсыз сыр, қаймақ өте аз мөлшерде. Осы сүт өнімдері көбінесе ассортименті көп пайдаланады, ал рұқсат етілмейтіні көбінесе тәтті сүзбелер және қоюландырған сүттер. Бұлар жаңағыдай көп мөлшерде қабылдауға болмайды, күнделікті мөлшерде қабылдаған жөн болып табылады. Және келесі сурет мынау сүтті тексеру, яғни сүтті ең бірінші қабылдап алған кезде белгілі бір температурада және белгілі бір жаңағы тығыздықта, қышқылдылықта сүтті тексеріп қабылдауымыз керек. Сүт өнімдерін дайындау технологиясы. Қышқыл сүт өнімдерін дайындаудағы басты технологиялық ерекшелік оған сүт қышқылы бактериялар немесе ашытқыларының дақылдарын қолдан жасалған ашытқы немесе дайын ашытқы енгізу жолымен ашыту болып табылады. Бұл бірінші технологиялық жолы, ал екіншісінде бізде қышқыл сүт өнімдерін дайындау технологиясы төмендегі тізбек бойынша жүзеге асады. Мысалы, сүтті қайнатады, содан кейін қажетті температураға дейін суытады, ол 30-45 градуста жүреді және көлеміне қарай 3-5% ашытқы салады. Сүтті қажетті ыдысқа құяды, ол стақанға, банкіге, шөлмекке және тағы басқаға және ұйығанға дейін термостатқа салады. Өнімді қатты ұйытып жібергеннен гөрі ұйу біршама іркілдек болып тұрған кезде ертерек термостаттан алу керек. Одан кейін 10 градустан жоғары емес температурада суытады және сондай жағдайда сақтайды. Ашыту аяқталғаннан кейін қышқыл сүт өнімін тоңазытқыш камерада 6 плюс минус 2 градустан жоғары болмайтын температурада сақтау қажет. Бұл уақыт аралығында өнім біркелкі консистенцияға келуі керек. Қышқыл сүт өнімдерін суытқаннан кейін белгілі бір уақытқа тоңазытқыш камераларында жетілуі үшін сақтайды. Так, кім Несібелі? Несібелі? Сіз айтпаңыз енді. Медет айтады, микрофонды алып тастаңыз тура. Келесі суретте бұл жаңағы сүт өнімдеріндегі фасовка технологиясы, яғни сүт өнімі дайындалып біткеннен кейін оралып қалыптау процесі. Медет кешір. Несібелі, алып тастаңыз микрофонды. Апай, мен микрофонды алып тастаған. Алып тастаңыз микрофонды. На кімде сөйлеп тұр мына ер адам, бала? Ну что это такое?
Неге? Бұл келесі сүретте сүт өнімдерін фасовка технологиясы, яғни сүт өнімдерін осы аппарат арқылы қаптаймыз. Және бұл жерде маркировкасы осы кезде ұрылады осы аппарат арқылы. Бұл осы сүт өнімдерінде осы технологиясы. Және келесі редуктаза. Бұл сүттегі микроб санын пайдаланады. Медет, бұл сізде ма? Я. Жоқ, кім сөйлесіп тұранда? Кім сөйлесіп тұраны жақта? Менде емес апай, сөйлеп отқан. Жалғастыра берейін ба? Жалғастыр. Алия. Редуктаза бұл сүттегі микробтар санын білу үшін пайдаланады. Тұра тұршы, тұра тұр, мен ана не запис алып тастайым. Айта беріңіз. Редуктаза бұл сүттегі микроб санын білу үшін пайдаланылады. Егер сүтте микроб көп болса, онда редуктаза ферментінің саны да көбейеді. Және сүт газдары жаңа сауылған сүттің құрамында газдар да болады. Газдардың ерітіндідегі заңы бойынша 1 литр сүтте 70 миллилитр газ ериді. Оның 50-70% көмірқышқыл газы, 5-10% оттегі, 20-30% азотты газдар болып табылады. Газдың көпшілігі қышқыл ретінде кездесетін болғандықтан сүттің қышқылдығы сиырды сауғаннан кейін 1 сағаттан соң анықтаған дұрыс болып табылады. Және келесі проэтаза, ол белоктардың ыдырауына септігін тигізетін фермент, микроорганизмдер шығатын проэтазада ферменттің әсері күштірек болады. Сондықтан да кейбір уақытта белоктың көп ыдырауы салдарынан сүттің үйіп қалуы да болады. Проэтаза сүттің 75 градусқа дейін қыздырғанда ғана жояды. Және фосфатаза, жаңа сауылған сүтте сілік фосфатаза ферменті болады. Бұл фермент фосфор қышқылы эфирлерін фосфор қышқылына дейін ыдыратады және 80 градусқа дейін қыздырғанда фосфатаза толық күшін жояды. Сондықтан фосфатазаны пастерлеу режимін қадағалау үшін қолданылады. Болды апай. Жақсы, рахмет, келесі. Баука, микрофонымды қос. Келесі. Слайд. Келесі. Технологиялық құрал жабдықтарды таңдау және есептеу. Буранбаев Қасымқұл. Келесі, Али. Поселенген сүтпен клейге өндірісі. Самат Сапай, дауысыңыз келді ме? Технологиялық процесі келесі операциялардан тұрады: қабылдау, яғни тазалау, нормалау, клейге алу, гомогенизациялау, пастерлеу, пісіру, салқындату, өлшемдеп орау және сақтау. Пастерленген сүт өндірісі үшін шикізат сапасында қаймақты және майсызданған табиғи сүтті, клейгелі, құрғақ, сұйытылмаған және де майсызданған сүт, майсу, қойытылған майсыз сүт, С витамині бар құралдар және де толықтырғыштары бар пайдаланады. Бауыржан. Паука. Технологиялық процесс кезеңдері пастерленген сүт өндірісі, яғни келесі кезеңдерден тұрады: ең алдымен сүтті қабылдау, оның сапасын бағалау, сұрыптап тазалау, салқындату және резервілеу, май құрамы бойынша мөлшерлеу, жылыту және гомогендеу, пастерлеу, салқындату, салынғышқа орау, салынғышты бекіту және белгілеу, даяр өнімді қоймалау, сақтау және тасымалдау болып табылады. Келесі. Бауыржан, қосылдыңыз ба? Бауыржан шығып кетті ол. Жоқ, мен кіргіздім. Мен кіргіздім. Бауыржан. Кешіріңіз апай, қазір қайтадан шығарып жіберді Бауыржанды. Айта беріңіз енді. Жабдық кешендерінің сипаттамасы, яғни қоймадағы алынбаған пастерленген сүт өндірісінде сүтті тазалайды, мөлшерлейді, гомогендейді, майсыздандырады және де орамайды. Майсызданған сүт өндірісінің технологиялық процесінің бастапқы кезеңі шикізатты қабылдау, салқындату, өңдеу, сақтау және тасу үшін жабдық кешендері көмегі арқылы орындалады. Қабылданатын сүтті сақтау үшін металл ыдыстар, яғни танкілер пайдаланылады. Сүт және оны өңдеу өнімдері
өнімдері сорғылармен айдалады, шикізатты қабылдауды таразы, сүт, тазалағыш, сепаратор, пластинкалы, салқындатқыштар, сүзгілер және де қосымша жабдық көмегі арқылы орындалады. Желідегі жетекші кешен жылтқыштардан желінің жылтқыштардан, кілегей бөлгіш сепараторлардан, гомогенизатордың, пастеризатордың, жартылай сүт зауыттарының сақтау үшін сыйымдылықтардан тұрады. Келесі. Желінің құрылысымен жұмыс істеу принципі мұнда ең алдымен сүт сапасы бағаланады және оны қабылда орындалады. Бұл процесте автосүт цистерналарының бір сүт сорғыларымен тартылады. Зауыттарда сүт сапасын анықтау үшін көлемі өлшеу үшін екі таразылар, шағын өлшеуіштер қолданады. Келесі. Майсызданған сүтті өңдеу, бұл біздің нысанымызда сүтті механикалық жылумен және де жылумен өңдеу жалпы технологиялық операциялары өндірудің сәйкестік технологиялық процестер үшін сүт резервін жасау есебінің графигі бойынша орындалады. Яғни пастерленген және салқындатылған сүттің сақтау уақыты жарты сағатқа шегеріледі. Келесі. Бауыржан, микрофонды қостыңыз ба? Айта аласыз ба? Бауыржан. Айта беріңіз, Ақбота. Айран өңдеу, келесі процесіміз. Айран өңдеуде пастерленген, мөлшерленген және гомогенделген сүт ұйыту температурасына дейін салқындатылады және де ыдыстарға құйылады. Сүтті ұйыту мен ашыту басталуы салқындату мен сақтауға дейін ыдыстарға құйылу уақытын есептегенде бір сағатқа шегеріледі. Келесі. Болды, апай. Келесі, апай. Қас имен естіпірін ба? Қас. Айгерім сіз бе? Я, қас. Бауыржан бар ма? Бауыржан кірді ма? Апай. Көрініп тұр ма экран, Жанел? Я, көрініп тұр, Айдар. Так, біздің тақырыпта технологиялық құрал жабдықтарды және есептеу. Паука. Қаз. Технологиялық жабдықты таңдау және есептеу жобалаудың маңызды кезеңдерінің бірі болып табылады. Себебі кәсіпорынның нақты және жүйелі жұмысы, сапасы, еңбек өнімділігі, пайда мөлшері жабдықты дұрыс таңдауға байланысты болады. Жабдықты таңдау кезінде шикізаттың сапасы және шикізатты өңденгеннен кейін соңғы өнімге қойылатын талаптарды ескеріледі. Және жабдықты есептеу шикізатты жеткізуден бастап, дайын өнім шыққанға дейін технологиялық ағынға жекелеген машиналарды орнату тәртібімен жүргізіледі. Технологиялық жабдықтар өнімге әсер ету сипаты бойынша аппараттар мен машиналар болып бөлінеді. Аппарат пен машинаның айырмашылығы жайлы айтатын болсақ, аппараттар ол жылу және масса алмасу, физика, химиялық, биохимиялық және басқа процестер жүзеге асырылады. Ал машиналарда өнімге механикалық әсер етеді, нәтижесінде оның геометриялық және физика-механикалық көрсеткіштері өзгереді. Жұмыстың сипатына байланысты машиналар мен аппараттар мерзімді, жартылай үздіксіз... Слайдтарды үлкейтуге болмай ма? Айгер, слайдтарды кішкентай. Үлкейтуге болмай ма? Көрсетіліп тұр ма былай? Былай. Жарайды, жақсы. Мысалы, мерзімді машиналар мен аппараттар дейміз, ол жабдықта өнім белгілі бір уақытқа ұшырайды, содан кейін ол сүріледі. Жартылай үздіксіз немесе циклдік дегеніміз. Ол жұмыс істейтін жабдықта өнімді әйтеу және оған әсер ету бүкіл жұмыс циклы ішінде үздіксіз жүзеге асырылады. Ал сүру белгілі бір уақыт аралығында жүзеге асады. Үшінші, ол үздіксіз жұмыс істейтін машиналар мен аппараттар, оларда өнімді жүктеу, өңдеу және түсіру бір уақытта жүзеге асырылады. Машиналарды, аппараттарды, агрегаттарды және басқа да бөліктерді біріктіру арқылы желілерді салу өндіріс ағымына негізделеді. Яғни ол кезде
4 негізгі қасиеттері белгіленеді. Бірінші ол технологиялық операциялардың мамандануы, екінші технологиялық операцияларды біріктіру, яғни жеке құрама желі технологиялық операциялар тобын орындай алады. Үшінші желінің барлық құрамдас бөліктерімен әртүрлі технологиялық операцияларды бір уақытта орындау, төртіншісі қайта өңдеу объектісінің кіреберісі шығысқа қарай дәйекті ырғақты қозғалысы. Жанель? Я осы операцияға қатысатын машиналар саны осы формула бойынша есептелінеді. N тең A бөлінген T, Q, V көбейтілген C. Мұндағы A дегеніміз бұл осы машинаға бір ауысымды түсетін шикізат мөлшері болып саналады. T дегеніміз ауысымның ұзақтығы, Q, V мерзімді әрекет ететін машинаның сыйымдылығы, және C дегеніміз ол бір сағат ішіндегі циклдар саны үздіксіз істейтін машиналар үшін пайдаланады. Бұл жердегі C-ді біз түрлендіріп, бірді бөлеміз C-ға. C бұл дегеніміз операцияның, яғни процестің ұзақтығы болып саналады. Ал жекелеген жағдайларда процестің ұзақтығы осы формула апысты бөлеміз C-ға. Ондағыты бұл операцияның ұзақтығы болып саналады. Технологиялық жабдықты есептеуде аспалы жолдардың, үстелдердің, конвейерлік және конвейерлік емес көбілердің ұзындығын осы келесі форма бойынша анықтауға болады. Бұл жердегі Q дегеніміз ауысымдағы өнімділік, A дегеніміз өнімнің екі бірлігі, немесе жұмыс орны арасындағы қашықтық, T ол өнімді өңдеу ұзақтығы, және LBR дегеніміз учаскедегі қалыпты жұмыс ұйымдастыру үшін қосымша қашықтық болып саналады. Осы сүт өнімдеріне арналған жабдықтардың түрлері. Ол үш блокты құю, яғни шыны бөтелке мен PET сүт құю желісі болып саналады. Бұл жерде сұйық өнімдерді 10 литрге дейін және пластикалық канистрлерге құю мүмкіндік береді. Яғни бұл процесс аяқталғаннан кейін қауіпсіздік сақинасын орнату мүмкіндігі бар бұрандалы қақпақпен жабылады. Сүтті бөтелке құю машинасы кілегей, айран, йогурт, ашталған сүт, қаймақ, қойылдырған сүтті орау үшінде қолданылады. Сұйық өнімдерді орауға арналған тік машиналар осы суретте көрсетілгендей, ол тот баспайтын нұсқада сондай-ақ шағын өндіріске арналған бюджеттік модельде келеді. Яғни олар көбікті сөндіру функциясының ие, қаптамадан артық ауаны алып тастайды, жоғары жылдамдықпен оралған. Сүт, майонез, айран, қаймақ бұл түйуге жарайды. Суретте көрсетілген ол гейбл топ картон пакеттеріне құйуға арналған жабдық. Бұл жерде орам сүт пакеттер тығыз картоннан екі жақты полиэтиленмен оралып жасалған. Ол пакетті герметикалық түрде жабады, және күні-түні қажетті белгісін қояды. Машиналар мен аппараттар жалпы жұмысы олардың техникалық сипаттамасын құрайды. Техникалық технология көрсеткіштер бойынша олар бағаланады. Ондай бірнеше негізгі көрсеткіштер бар. Олар өнімділік, яғни қайта өнделетін шикізат мөлшері, бұл мөлшерімен көрсетілген қуат, технологиялық жабдықты габариттік өлшемдері мен салмағы, пайдалану шарттары, яғни өндірістік ортаның сипаттамасы, ауаның температурасы болып саналады. Рахмет, Жанель әгерім. Келесі кім? Алия. Сізге ана нені жіберді ме? Мына әсіресе консерва туралы. Мына кім? Ертай, Ақбота, Аружан, Несвелі, Дана. Бауыржан әвше шығып кетті. Едеме қосыла алмай жүрген шығар. Сонына консерва туралы жүгім әлі тапсырған да жоқ. Ана кім мереке де бар. Мереке енді жартылай уже істепті. Енді кішкентай ғана бір екі пункт қалды. Соны... Сұрақтар бар ма? Абай мен қорғап қойдым. Абай сіз бағана мен қорғадым ғой. Сол кезде... Кім? Фамилия бар ма? Мен көрмеймін. Рахымжан, Мереке. Мереке. Мен айттым ғой, жартылай екі пункт қалды деп. Я жасадым оны, апай. Енді жіберейін бе сізге? Жақсы, жіберіңізші. Мереке, мәселе сізде емес. Мәселе басқаларда. Мереке, кім? Ертай бар. Тұра тұра. Ертай бар. Сонан кейін Ақбота жартылай көрсетті. Енді тағана кофе көрдіңіз ғой. Ана кофені қалай қосуға? Тағана не? Кім? Ақбота? Хорошо.
Қалған бір-екі не ғой? Бір-екі пункт сізде. Апай. Енді аружан, какао қосылған, қойытылған сүт консервы, кофе сияқты сондай санау керек. Кім аружан? Құрғақ майсы сүт несігелі. Несігелі, құрғақ майлы сүт. Даны, бірге істемейсіндер ме? Біреуде майсыз, біреуде майлы сүт. Апай, мен жасап атырым майлы сүтті, но жон деп атырым жасап. Бітіре алмай атырым қазір, жіберем бүгін. Жоқ, енді просто мен еске салып отырым ғой, қазір не презентациядан басқа штеңке жоқ қой, мәселе, соны айтып отырым ғой. Енді бауыржанды, міне. Апай. Бауыржанды қосылсын, қант қосылған, қойыртылған сүт консервы. Бірге істеңдер, тездетіндер. Келесіде уже ана расчет, басқа расчеттер болады, ана құрал жабдықтарды расчет жасаймыз. Так, айта беріңіз, кім? Презентация жасайсыңдар ма? Гүлназ. Аха, айта беріңдер. Айта берейік, апай. Сүт шикізатын вакуумды көңдеу, және сүт шикізатының дезодорациясы, диорациясы, процестерін тағандалуы, режимдер және өндірісте сүт өнімдерін қолдану. Орындаған Гапарова Гүлназ және Исмағұл Аружан. Сүт немесе клейді газдардың әсіресе оттегінің, сондай ұшпа заттарының болуы сүт өнімдерінің өндірудегі технологиялық процестеріне әсер етуі мүмкін. Және де бұл көлемде көмір қышқыл газы 50-70%, оттегі 5-10, ал азот 20-30%, сондай аммиактың кейбір мөлшері бар. Сақтау барысында микроорганизмдердің дамуы салдарынан аммиак мөлшері артады және оттегі төмендейді. Айдау тасымалдау кезіндегі оттегі құрамының арту оған тотыққан дәм береді. Пәтерлеу кезінде оттегі мен көмір қышқыл газының құрамы төмендейді. Ары қарай, сүтте болатын оттегі сақтау кезіндегі май фракцияларының тотығуы және витаминдердің бұзылуының ықпал етеді. Және де дәм мен иістің ақауын тудыратын хош иісті заттар әдетте қайнау температурасы төмен және вакуумдық дезодорация мен деаэрация процесінде жеткілікті толық жойылуы мүмкін. Негізі ұғымдарды қарастырайық, бұл аэрация, диорация және дезодорация. Аэрация ашық бетті бойынша ыстық кілегейді сүтті әйнектен кезде желдету арқылы кілегейдің, яғни сүттің қыздырылған қабат арқылы ауа нөлі болып табылады. Диорация, бұны негізі дегазация деп жатуға болады. Сұйықтықтан ордаға ерітілген газдарды, оттегі көмір қышқыл тағы да басқа газдарды алып тастау болып табылады. Дезодорация бұл сұйықтықтан бөгде иістерді, дәмдер мен газдарды жою процесі болып табылады. Ары қарай, сүт пен кілегей органолептикалық көрсеткіштердің жақсарту үшін пастерлеу процесімен бір мезгілде дезодорация және диорация жүргізіледі. Дезодорация процесін мәні судың қайнау температурасын төмен қайнайтын су буымен азеотропты қоспаларды құрайтын иісі бар заттардың сүт шикізаты бұл дистилляциясы болып табылады. Дезодорация режимінде шикізаттың сапасына, майдың салмақтық үлесіне, өндірілетін өнімнің түріне байланысты орнатылады. Пен кілегейді дезодораторы, яғни бұл оларды сақтау және тасымалдау кезінде пайда болатын бөлшек иістерді вакуум астында жою арқылы сүт пен кілегейді органолептикалық сипаттамаларын жақсарту үшін қолданылады. Бұл ретте азықтық хош иісті заттар, сондай ақ тән емес дәм түзетін компоненттер жойылады. Иістерді жоюдан басқа сүт пен кілегейді дезодорациялау процесі өнімдегі ерітілген газдардың құрамын төмендетеді, яғни бұл дайын өнімді сақтау мерзімінің артуына және дайын өнімнің жарамдылығын азайтады. Сол жақта, сол дезодоратор көрсетіліп тұр ма? Япы. Мына нені ертең осы құралды көреміз. Жақсы, келесі. Ары қарай, жұмыс принципі және құрылымын айта кетсек, бірінші қондырғының құрамына кіретін бөгде дәмі бар сүтке арналған жабдық мынадай технологиялық операцияларды жүргізуді қамтамасыз етеді. Жуумен өңдеу процесіне сүттің және оның туындыларының ұшпа хош иісті заттардың вакуумдық газдануы. Екіншісі сүт өнеркәсібі. Яғни ұқсас пастеризаторға түседі, онда ол 68 градусқа дейін қызады, содан кейін ол вакуумдық өңдеуге арналған кеңейткіш ыдыстарға жіберіледі. Бұл жерде сол жақта суретте кірістілген конденсатор бірінші белгіленген, кейін конденсалды кіру тесігі, кейін деңгейінен бақылау жүйесі бар шығу құбыры белгіленген. Жоқ, тұра тұрыңдар. Мынаны дұрыстайық, талқылайық.
мына оң жақтағы слайдта не көрсетілген, бір деген не, екі деген не көрсетіп курсормен айтыңыз. Өте жақсы мына слайд. Ага. Апай, бұл жерде, бұл дезодоратор, бұл жерде міне бірінші кіріп тұрған, бұл бізде кірістірілген конденсатор болып табылады. Мына екінші жақта тангенциалды кіру тесігі. Яғни осы мына жерде үшінші ол денені бақылау жүйесі бар шығу құбыры. Бұл жерде сүтті осы аппараттың ішінде сүт кіргізіледі және де одан вакуум арқылы бөтен иістер, дезодорация арқылы бөтен иістер, газдар айырылады. Яғни мына ортада мына жерде ана розовый ма, сиреневый, соны көрсетіңізші курсормен. Я мне. Ага. Осында мінекі сүт кіріп шашырайды, шашырайды. Ана туман сияқты. Сонда майда-майда бөлшектер түрінде ол ана ыстық ауамен немесе салқында ауамен кездесіп, сол ауаға бере салады. Ана бөгде иісті, бөгде дәмін, сол ол карбонилді қосылыстар, жақсы тағы басқа күрделі қосылыстар сол ана ауамен бірге шығып кетеді. Ана вакуум, еще вакуум қойылады, иә, мына жерде сол жақта көрсетіңізші. Вакуум түрінде сондықтан температурасы төмендеу болады осы дезодорация процесінің. Температурасы. Сондықтан мына жерде айланып, мына көрсетіліп тұр ғой, ана немен, стрелкамен. Я, мына осылай айланады. Мына ауа, сонан кейін это кішкентай сүт қалдықтармен, талшықтармен кездесіп, бөлшектермен. Сонда ана бөгде иісін тартып алады ана сүттен. Сүт ана сиреневый ғой, ана сиреневый, иә. Сонан кейін ауа, сонан кейін төменден шығады, да? Иә. Аха. Көрсетіңіз, қалай шығады? Қалай шығады, құбыр қайда, үшінші? Міне, мына жақтан шығады. О, дұрыс, мінекей. Сонда сүт осылай тазаланып, бөгде дәмнен, иісінен айырылады, иә? Иә, айырылады, аха. Жақсы. Вот тамаша, молодец. Ары айта бер. Ары қарай, клегидің немесе сүттің жағымсыз иісі заттарды, ұшпа заттардың сапасы төмен бастапқы шикізатты пайдаланған жағдайда неғұрлым тулық алып тастау қажет. Болған кезде қыздыру температурасын артыру немесе жүйедегі қалдық қысымның төмендеуі арқылы бұл түзілу процесін қарқындатады. Жылудың... Тұра тұр. Бітірген жоқ қой. Хорошо. Жылудың күзгі қысқы кезеңі үшін 0.1-0.2 және де 0.1-0.4 мегапаскаль көктемгі жазғы үшін 0.1-0.1-0.3 мегапаскаль сүйрету кезінде 92-95 Цельсий градус температураны қолданады. Сүт пен клегей вакуумдық дезодорацияның өнімнің сапасын айтарлықтай арттыруға мүмкіндік береді. Жағымсыз азық иістерінің жою, өнімдерінің қышқылдылығын төмендету, сақтау кезінде төзімділікті арттыру, дәм көрсеткіштерінің жақсарту, вакуумдық өндеу беретін артықшылықтар. Мінекі, ондай мінекі жақсы нелерді дезодорация. Әрине дезодораторды әрбір процесте қоюға болады. Әсіресе мына ешкі сүті, түйе сүті ана жолда айттық қой, дәмі иісі бөгде көп, сондықтан дезодорация жасауға или диаэрация да жасауға міндетті түрде өткізу керек ондай процестерді. Мхм. Болды апай. Енді ананы айтпадыңдар ғой, ақырғы слайд. Иә, мінезде дезодорациядан өткен сүтті пассилегенде пассилизатордың жылу алмасу бетінде жауын шашын мен күю мөлшері әлдеқайда аз болады. Осының арқасында жуу арасында жылу алмастырғыштар жұмыс циклінің ұзақтығы артады. Сұйық өнімдерден бөгде иістерді, дәптер мен газдар жою үшін дезодораторлар аппараттар қолданылады. Өнімнің дәмдік қошиесін сақтай отырып тек газ фракциясын жою үшін диараторлар немесе дегазаторлар қолданылады. Апай, дұрыс, жақсы. Енді осымен бізде бітті ғой деймін, Әлия, презентация бүгінгі, иә? Жоқ, апай, Дана екеуміз де бір презентация бар.
Дана винду, дана уви киш, талкам, дана талкам. А по азан сижена мочечок, бит метру. Это Молдагириева, Гульназ. Ай Назарова дана, кем Мереке айтой, я Мереке бугун нет назвой. Кадыркулова Алмажан. Это бугун презентация болмады ғой сіздерде. Апай бізде бар Ну енді үлгер алмай жатырмыз ғой, уже 5 минут қалды. Онда үлгересіңдер ме оны айтуға? Айтайық та апай. Үлгергенше. Зачем неткенше? Дана, сізге мені давайте, сіз өзіңіз активті болыңызшы, тура. Жарайды. Е. Кешігіп келесі солғы. Давайте келесі не де, сол сіз бастайсыз. Ана жұма күні, жұма күні. Или бастайсыңдар ма? Ну давайте. Мереке тағы Байназарова, ата кім? Қадыркулова қайда? Онда да жоқ ана не бүгін. Апай, біз осы мерекелерден кейін қорғаймыз. Гүлназ екеуміз Молдагереева. Ойбай, уақыт жоқ қой. Уақыт, давайте енді. Алия. Алия, сондықтан айтып отырмын ғой, тез-тез, мына бірден біртіндеп нету керек. Мына үлгер алмай жатсыңдар міне. Так, қосам ба, менде келесі уже екінші топ келеді ғой. Қазір, давайте, бастаңдар, тез. Тез айтыңдар, тура. Студенттердің түрлеріне байланысты, байланысты түрлеріне технологиялық ерекшеліктері. Өнімдерінің ерекшеліктері өнімнің сапасы мен шығымы тек сүт құрамындағы компоненттер мөлшеріне ғана емес, сонымен бірге физика-химиялық технологиялық қасиеттерге де байланысты. Ал олар әртүрлі жағдайлармен анықталады. Сүт өңдеу ерекшелігіне құрамындағы май, май зданған құрғақ сүт қалдығының мөлшеріне үстеме толықтырғыш заттар қосу және ыдыстарға құюына байланысты топтарға бөлінеді. Пастерленген, стерилденген және қорытқан сүт өндіріледі. Шикізатты қабылдау және бағалау жұмыстары мемлекеттік талаптарға сәйкес жүргізіледі. Яғни, сүт тек дені сау малдан алынады. Қосымша есі жоқ, қышқылдығы 20 градус. Температурада төмен және стандарттық басқа талаптарына жауап беруі қажет. Сүт өнімдерін дайындау технологиясы. Яғни, ода қышқыл сүт өнімдерін дайындауға басты технологиялық ерекшелік оған сүт қышқыл бактериялар немесе ашытқыларының дақылдарын енгізу жолымен ашту болып табылады. Қышқыл сүт өнімдерін дайындау технологиясы төмендегі тізбек бойынша жүзеге асады. Сүтті қайнатады, содан кейін қажетті температураға дейін суытады, 30-45 градусқа дейін, және көлеміне қарай 3-5% ашытқа салады. Сүтті қажетті ыдысқа құяды, және оған дейін термостатқа салады. Өнімді қатты үйітіп жібергеннен көрі үйу біршама іркілдек болып тұрған кезде ертерек термостан алу керек. Содан кейін 10 градус температурадан жоғары емес температурада суытады және сондай жағдайда сақтайды. Ашыту аяқталғаннан кейін қышқыл сүт өнімдерін тоңазыт камерада 6-2 градусқа дейін одан жоғары болмайтын температурада сақтау қажет. Бұл уақыт аралығында өнім біркелкі консистенцияға келеді және қышқыл сүт өнімдерін суытқаннан кейін белгілі бір уақытта тоңазытқыш камералар жетілу үшін сақталады. Сүт өңдеу жүйесіндегі технология. Бұл енді кім? Дана? Тездет енді. Сүт өндіру жүйесінде мынандай технология ұйымдастыру қажет. Сүт өнімділігінің генетикалық потенциалы жоғары. Полштейн әулиеата Голланд сиырларын және оның будандарын пайдалану, малды жыл бойы қорада ұстап, сүтті цехтік жүйеде өндіру, сау маусымында дайындалған бірінші тума сиырларды өзінің берген өнімімен тексеріп, бірінші тума сиырлар тобынан құру. Жыл бойы үзіксіз өнім алу, әртүрлі технологиялық топтарды ұстау, арнайы қоралар дайындау, мүмкіндігінше жануарларды сау маусымында бір жерде ұстау. Сүтті цехтің жүйемен өндіру технологиясы мынандай цехтардан тұрады. Төлдеуге дайын бірінші тұрғыларды идіре салу. Технология жүйесінде есептегенде айналым қисық сызығын сызу үшін сиырдың қай цехта қанша уақыт тұрғандығы ескеріледі. Келесі, Мереке айтасың ба? Ой, бұл айта берші. Болшы тез. Бір минут қалды. Өнімдер технологиялық сұлбасы. Яғни сақындату 25-30 градусқа дейін, ұйытқы қосу 85-100 температураға дейін, 12-16 сағатқа дейін ашытады, дәрумен делген айрандар үшін С дәруменін байытылады. 15-14 градусқа
салқындатылады. Балалар қоспасы, яғни казеин қоспаларының негізгі өкілдері, мамандырылған және емдік қоспалар, яғни шала туылған балаларға арналған қоспалар, құрамында ақуыз, витаминдер. Рахмет. Жабындар мұна нені? Так, енді келесі неге осыны қайталайсындар, кім Әлия? Итағы кім қалды, содан бастаймыз ана лекцияда алдында. Дереме? Сонынген ана не, маған қазір список бер, ек адам жоқ, шық кетті, Бауыржан мен тағы бір адам. Соның бәрін нетіндер. Жақсы, сау болыңдар. Сау